армысың ардақты алаштың айбынды жұрты аса қадірменді 2023 жылға бітіруші тілектер. барлықтарыңызды көргеніме қуаныштымын дайындықтарыңыз өте қызы болып жатқан шығар біз сіздермен бүгін әдеттегідей дүниежүзі тарихы қазақстан тарихы пәндерінен дайындығымызды жалғастырамыз Я, құрметті жас сіз егер дүние тарихын таңдап отырған болсаңыз көптеген информацияларды көріп ой не деген көп деп и, бір әм, қиындық тууы мүмкін иә бірақ ешқандай да қиындалмаңыздар дүниежүзі тарихы әлемде 260 мемлекет болса соның жүзге жуық мемлекеттерін қарастыратын керемет пән ә, сіз оқыған информацияларыңызды міндетті түрде таңертеңгі уақытта ұйқыдан тұрған кезінде жұмыс істеп жүрген кезіңізде өзіңіздің істеріңізбен айналысқан кезінде ыыі ұйқыға жататын кезінде міндетті түрде ойыңызға жинақтап ойыңызда қалдырып жұмыс жасайтын болсаңыз сіздің есте сақтау қабілетіңізге белгілі бір тұрғыдан әсер етеді сондықтан да не дейміз барлықтарыңызға іске сәт біз бастаймыз мына жерде жаңа ә пробный ентін ашып қойдым қазір бастайық қазақстан тарихы қазақстан халқының бірлігін нығайтуға бағытталған қоғамдық ұйым қазақстан тарихына кешегі сұрақтар кеше осылай кешегі сұрақтар екен жақсы ендеше дүниежүзі тарихын бастай берейік қазір қазақстан тарихының кез келген нұсқасын басқа пробныйдан алып талдаймыз иә дарвиннің генетика заңдары ашылған соң эволюцияның теориясы атала бастады чарльз дарвиннің генетика заңдары ашылған соң бұл бізде синтетикалық былтыр осы сұрақтар көп келген бізде сондықтан да синтетикалық деп жаттап алыңыздар табиғи адам идеясын ұсынған бұл бізде томас кобс табиғи адам феодализмнің ең басты белгісіне жатады жалпы бұл сөздің өзіне назар аударсаңыздар феодализм деген феод яғни алғашқы қауымдық құрылыс құл иеленушілік құрылыс одан кейін үшінші кезең үшінші формация феодализм жер иә жерді негізгі байлық көзіне айналу деген вариант бізде мына жерде анық көрініп тұр келесі сұрағымызға көштік жиырмасыншы ғасырдың отызыншы жылдарындағы экономикалық дағдарыс барысында жалпы ұлттық табысы елу пайызға азайған ел дейді енді әлемде экономикалық дағдарыс болды 1929-33 жылдар аралығында ол бізде нью йорктегі банк биржаларының а, жағы капиталдың құлдырауына байланысты әрине дүниежүзілік экономикалық дүниежүзілік дағдарыс ақш болды кейін басқа да еуропа мемлекеттерін қамтыды Бұл былтыр деппін ғой кеше сұрақ келіп еді ғой естеріңізде ма джон кейнстің экономикалық теориясы рузвельттің жаңа бағыт саясаты сол экономикадан күйзелістен шығаруға арналған рузвельттің жаңа бағыт саясаты болған джон кейнс мықты теория жасап шығарған эволюциялық бағыт өкілдері берген өркениет ұғымының мәні м өркениет он бірінші сыныптың ой оныншы сыныптың кітабында бар иә сіздерде эволюциялық бағыт өкілдері берген өркениет ұғымының мәні өркениет цивилизация ой, яғни мына ә, жерде қоғамдық өмірдің ешбір өзгеріссіз қалуы емес адамзаттың жануарлық жағдайдан қол үзе алмауы емес ә, жабайлық варварлық кезеңде қалу емес яғни нағыз адамдық өмірдің формасына қадам басу иә адамдардың жақсы киінуі жақсы мәдениеттің қалыптастыруы жақсы сөйлеуі бір сөзбен айтқанда керемет деңгейдегі өмір сүру процесі хамурапи вавилонды басқарған жылдар дейді атақты хамурапи, алтыншы сыныптың сұрағы екен хамурапи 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 бізде ол бұл енді мидағы жатталған сұрақтардың қатарында 1792 1750 жылдар менің кезімнен бар сұрақ қой бұл үндістандағы діннің негізгі салан, сал, саналатын тірі жанға қиянат жасамау принципінің атауы енді бұл құрметті оқушылар будда дініне қатысы бар жағдай 11 бірінші сыныптың кітабында қателеспесем тірі жанға қиянат жасамау принципінің атауы ахимса осының негізінде махатма ганди ә, сатияграханы жүзеге асырған яғни қадам бойынша үндістанды ешқандай бір қарсылас ешқандай жойқын әрекеттер жасамай тәуелсіздікке жеткізу ахимсаны жаттап алыңыздар тірі жанға қиянат жасамау үндістандағы он тоғызыншы ғасыр соңында болған ағылшын тауарларына қарсы қозғалыс атауы аха а, бұл бізде савараж деген өз тауарларымыз ә, свадеши деген өз тәуелсіздігіміз төл, тауарларға болса өз тауарларымыз деген ә, саварач болады иә саварач тоғызыншы ә, сұрақ египет ұлттық мұражайында орналасқан м ә, осы YouTube каналда тұр әлемдегі ең ірі мұражайлар деген тақырыпта он ә, бірінші оныншы сыныпта келетін мұражайларға байланысты түсірілген бір қарап шығуға кеңес беремін египетте әрине енді египетте бұл жерде ә, тутан хамун қазынасы бірден стутан хамон египеттің патшасы болған иә оныншы сұрақ мың тоғыз жүз тоқсан екінші жылы қазақстан мүше болған ұйым қазақстан мүше болған ұйым бізде біріккен ұлттар ұйымы тоқсан екінші жыл екінші наурызда кеңес үкіметінде мың тоғыз жүз жиырма бірінші жылы наурызда оныншы съезде қабылданған шешім бүкіл кеңестік большевиктік партияның Ресей коммунистік большевиктік партиясының оныншы сезінде қабылданған. Енді бұл сіздер маңызды Қазақстан тарихынан да кездесет негізі. Оныншы сезінде бізде жаңа икономикалық саясат. Құрметті оқыштар, 1918-20 да Азамат соғыс кезінде әскери коммунизм, одан кейін жаңа икономикалық саясат 21-25-те, 26-41 индустрияландыру, 27-30 27-32 отыз екіде аяқталуға тиіс болған ұжымдастыру жаңа экономикалық саясаттың мәні деп тағы тестте сұрақ келеді ол деген азық түлік салғыртын азық түлік салығымен алмастырған соған мұқиятб болыңыздар қырғи қабақ соғыстың басталуына себепші болған бүгінгі мына сұрақтар оңай екен иә оңай сұрақ болып жатыр қырғи қабақ соғыстың басталуына себепші болған құрметті оқушылар ол бізде сегізінші сыныптың кітабында сегіз тоғыз деп тұратын екінші бөлім бірінші бөлімінде уинстон черчилдің фултондағы сөзі 46 алтыншы жылдан бастап сөйтіп бұл кезде фултон не дейді америка деген америка ағылшын тілінде сөйлейтін халықтардың саны көп біріншіден бізде қырық бесінші жыл ә, америкада бізде ғана ядролық қару бар біз ә, ағылшын тілінде мем, ө, сөйлейтін мемлекеттердің одағын құруымыз керек және басқа да мемлекеттер бізге бағыну керек деген мәселені айтты вот осы черчиллдің фултондағы сөйлеген сөзі әлемде 90-шы жылға дейін жалғасқан қырғи қабақ соғыстың басталуына әкелді қырғи қабақ соғыстың басты бір көрінісі мынау енді ақшта атын бомбасы болса ресейде ол кезде жоқ болған қырық тоғызыншы жылы бізде семейде 18 миллион гектар жер бөлініп ешкімге ескертпей таңғы сағат алтыншы тамызда жарылыс жасалған осы жарылыс жалпы көптеген адамдардың әлі күнге дейін экологиялық проблемаларының жаңағы денсаулықтарының дағдарысқа ұшырауына себеп болды яғни 49 жылдан бастап 89 жылға дейін ядролық қарулар енді қырғи қабақ соғыс биполярлы жүйе екі полюсті жүйенің қалыптасуы деген осы қырғи қабақ соғысқа байланысты айтылатын терминдер он үшінші сұрақ екі мың он жеті екі мың он сегізінші жылдары біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болып сайланды дейді так ақш қытай ресей олар тұрақты мына қазақстан екі мың он жеті екі мың он сегізінші жыл тұрақты емес болып сайланған махатма гандидің алдына қойған негізгі мақсаттарының бірі махатма ганди бізде ә, так тұр бағана айттым иә тәуелсіздікке кезеңмен жету идеясын мақсатын ұсынған осы махатма ганди бірден жетістікке жеткен жоқ 1947 тоғыз жүз жылы ұлыбританиядан үндістан пәкістан болып өздерінің тәуелсіздігін алған алғашқы Үндістан президенті үнемі айтамын иә джаба Неру елуінші жылы өздерінің конституциясын бекіткен кеңес ғылымында карл маркстың методологиялық тұжырымы бойынша ең соңғы қоғамдық формация дейді м так ә, бірінші алғашқы қауымдық құрылыс құл иленушілік феодализм бағана айттым феодализмді социализм капитализм енді капитализм деген ол мына ә, жақта не болып кетті мына жерде феодалдық емес қол иеленушілік емес алғашқы қауым емес коммунистік болады сонда коммунистік жалпы адамзаттық құндылық болып есептелмейді бұл 11 бірінші сыныптың кітабында бар ізгілік мейірімділік жомарттық мына жерде жоқшылық деген сәл кітапта бар осы сұрақ 11 бірінші сыныптан сіздер бәлкім көргенде де шығарсыздар иә бұл <клит> жалпы адамзаттық құндылық болып есептелмейді киевте белгісіз автор жазған елгі Рустегі ең елеулі поэзиялық шығарма әрине игорь жорығы жаса, жасағы туралы жыр жетінші сынып орта ғасырлар тарихы робин гуд англиянікі түрк, түрк, түлкі туралы роман франциянікі роланд туралы жыр франциянікі на игорь жасағы туралы жыр Рустегі. тоғызыншы қал ғасырда қалыптасқан нежелгі рустің ең елеулі поэзиялық шығармасы англияда жасалған алғашқы брондалған әскери теңіз кемесінің атауы остланд ә, дред, дреднаут барбаросса Тайфун. Үғы. енді остланд деген есіме түспей тұр бірақ барбаросса тайфун деген олар жоспарлар дреднаут жаңағы ә, брондалған оқ өт, өт, өтпейтін әскери теңіз кемесінің атауы бұ тоже о он бірінші сыныпта ма бар осы сұрақ индустриалды қоғамда негізгі екі тап қалыптасты бірі кәсіпкерлер екіншісі екіншісі ол бізде англиядағы пролетариат яғни жалдамалы жұмысшылар ірі буржуазия деген капиталистер иә буржуазия буржуа яғни пролетариат жалдамалы жұмысшылар жиырмасыншы сұрақ дәстүрлі аграрлық экономиканың сипатты белгісі дейді аграрлық экономика өндірушінің дербестігі кәсіпкерлік еркіндігі ресурстарды еркін алмастырудың техникалық мүмкіндігі басым кәсіпкерлерге бизнес саласын анықтауға мүмкіндік берілуі аха бұл жерде енді дәстүрлі болғаннан кейін қарапайым технологиялар басым қарапайым технологиялар қазіргі сияқты бүкіл автоматтандырылғанға енді енді қадам басқан бірінші қадамдар ғой сондықтан қарапайым технологиялар басым болған ухты мына жерде енді үлкен не беріпті мәтін беріпті мәтінді оқуға тұра келіп тұр версаль бейбіт келісім шартына қол қою дейді версаль бітім шарты бірінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі жағдай иә мың жылы 18 сегізінші қаңтарда парижде бейбіт конференция ашылды оның жұмысына 35 мемлекеттің делегациясы қатысты париж конференциясының басты мақсаттары бірінші дүниежүзілік соғысты қорытындылау еуропа аумағын жеңген державалар пайдасына бөлу соғыста жеңілген мемлекеттердің әскери күштерін шектеу сонымен қатар бұл мемлекеттер репарациялар яғни соғыс шығындарын төлеу мәжбүр болды германия басшылығы австрия чехословакия польшаның тәуелсіздіктерін мойындады францияға эльзес латарингияны және сар көмір шахталарын 15 бес жылға тста осылар көп келеді негізі францияға қай жерлер берілді деп 15 бес жылға сар көмір шахталарын басқаруға бельгияға эйпен мальмеди морена округтерін польшаға познань жоғары селезия померания шығыс пруссияның бөлігін данияға шлезвикті солтүстігін ұм, литваға меймельді қайтарды Ерсал келісім шарты бойынша германия толығымен африка мен азиядағы отарлық еліктерінен айырылды оған жүз мыңнан артық адамнан тұратын әскер әскери және әуе және теңіз флоттарды ұстауға тыйым салынды жалпыға ортақ әскери міндеткерлік жойылды деп сіздерге версаль ә, шарты жайында сіздерге беріп қойған мәні мағынасы жайында ашылған иә мән мәтінде енді мән мәтін бойынша версаль шарты өткен версаль деген атақты сарай ә, ол бізде францияда орналасқан иә кешегі графтық сияқты енді версальді шатастыру мүмкін емес франциядағы негізгі ғимарат мән мәтін бойынша версаль шартының мерзімі дейді яғни ғасырмен айтуымыз керек мына жерде мың тоғыз жүз он тоғыз он сегізінші қаңтар деп тұр яғни құрметті оқушылар жиырмасыншы ғасырдың басы иә келесі мән мәтін бойынша мемлекеттер мен оларға қайтарылған теория ойбай территорияларды сәйкестендіріңіз дейді жаңағы кітапта мәтінде тұрды ғой мынаның барлығы мысалы францияға сар көмір шахтасы латаринга эльзас бірде ә болады Ә, польшаға познан жоғарғы Силезия, померенья шығыс пруссияның бір бөлігі яғни бірде ә үште үште в аа мына мына вариант болады екіде бельгия ә, бельгия эйпен мальмеди Марена, округтері данияға ә, шлезвиктің солтүстігі яғни мына сұрақты енді оп оңай уже бізде плюс бір балл ә, қоржында деген сөз иә мына оп оңай екен тағы да мән, мән мәтін бойынша париж конференциясының бақсы, ма, масты мақсаттарының бірі шығар наверное анықтаңыз дейді мақсаттарының бірі Үхым. жоқ тоғыз держава бес держава ол кезде болған жоқ екінші дүниежүзілік соғыс вообще қатысы жоқ оған яғни бірінші дүниежүзілік соғыста жеңілген мемлекеттердің әскерін шектеу все уже көп әскер шығарып дайындауға болмайды деген сөз мән мәтін бойынша бірінші дүниежүзілік соғыстың нәтижесін анықтаңыз дейді так екі полюсты жүйе қырғи қабақ соғыста осман империясы құрылды дейді керісінше ол ыдыраған атомдық текетірес ол кезде әлі басталмаған яғни е, құрметті оқушылар мән мәтін бойынша бірінші дүниежүзілік соғыстың нәтижесінде европаның саяси картасы өзгерді о мән мәтін бітіпті енді жиырма алтыдан бастап бізде бірнеше жауабы бар ә, тапсырмалар болады еуропалық орта ғасырлық қалалардағы кеңес үйлері жетінші сыныптың программасы тұр ратуша собор университет форум дегендердің өзіндік қызметтері бар оның европалық орта ғасырлық қаладағы кеңес үйіне қатысы жоқ бұл жерде тек қана бір вариант ратуша европада университеттер он екінші ғасырдан бастап пайда болған он бесінші ғасырда бізде алпыс бес университет болған он бесінші ғасырда еуропада күшті иә жиырма жаңа заман кезеңінің батыс елдеріндегі ерекшеліктері ұм, жаңа заман батыс елдерінің ерекшеліктері ол бізде алғаш рет буржуазиялық революция болды м мойындаймыз ә, так өнеркәсіп төңкерісі орын алды дұрыс вот индустриалдық қоғам пайда болды осы үшеуісі енді мынау феодалдық қоғам үстем болды ә, әлемдік дамуды артта қалды ә, дәстүрлі шаруашылық ұзақ уақыт сақталды деген енді бұлар көбінесе шығыс елдеріне байланысты келеді теста шығыс елдерінің жаңа замандағы ерекшеліктері десе осыларды белгілейсіздер президенттің заң шығару органы шешіміне тыйым салу құқығы байқасаңыздар бүгін мына тестта он сыныптың программасы көп па деймін енді бұл кітаптарыңызда бар вето құқығы президенттің заң шығару органы шешімдеріне тыйым салу құқығы осы бір вариант 1844 сегіз жүз бірінші телеграф желісін салуда арнайы әліппені пайдаланған өнертапқыш аха морзе әліппесі деп естігілеріңіз бар ма сол морзе хатон Дагер, тимония фик кинг дегендердің қатысы жоқ кинг ыдыс жуатын машинаны ойлап тапқан морзе морзе әліппесімен ақшты байланыстырып жаттап алыңыздар ох атақты Денсия ден реформа Денсия опен мао цедуннан кейін билікке келген ол кезде енді қытайдың жағдайы сәл не болды қолайсыздау болды дағдарыс болып жатқан болатын сол себептен ол бірінші ұлттық қауіпсіздікті күшейту болды так тағы да отбасылық шаруашылық енгізді жағала теңіздің жағаларында балық аулаумен айналысуға ә, мүмкіндік берді сосын қытай экономикасын нарыққа бейімдеді енді қателеспесем осы үш вариант болу керек егер қателесіп қалып жатсам қазір бірге көреміз иә барлық адам үшін бірдей еңбек идеясын ұсынған 18 сегізінші ғасырдағы француз ағартушыларының аса көрнекті өкілдері бұл сұрақ үнемі келетін сұрақтардың қатарында атақты 18 сегізінші -шын ғасырдағы француз ойшылдары шарл луи монтеске жан жак русса дени дидро деген атақты үш философ бар яғни бұл жерде шарл монтеске тұр жан жак Русса тұр Қалғандар келмейді отыз екі қырық жыл палестинада құрылған мемлекет дейді қырық сегізінші жылы қырық сегізінші жылы отарсызданудың бірінші процесі кезінде осы біріккен ұлттар ұйымының шешімімен ә, арабия түбегінде ә, палестинада израиль а ә, бар екен ғой израиль иф вариантында тұр израиль мемлекеті ә, құрылады ә, бұл енді израильде кімдер десеңіздер кімдер ана еврейлер мықты халық бастар керемет істейтін әлемдегі президенттердің өнер өнертапқыштардың көбісі еврейлер екен оказывается бұл еврейлер деген сұмдыққ андай екен бір еврей екінші еврейді америкада көріп қалса үйіне апарып тамақ беріп араласып құраласып сөйтіп кетеді екен және бұлар қайтыс болған кезінде ә, міндетті түрде өздерінің табыттарын табыт емес жаңағы денелерін өздерінің елдеріне жерлейді екен сол үшін олар арнайы гроб дейміз ғой андай табыттар сатып алып қояды екен ойлаңыздаршы в еврей айтып жатамыз ғой мысалы кім бір тиянақты ісіне мықты жұмыс істейді ә, соны ой мынау бір еврей деп өзімізше не аламыз иә осы ә, еврейлерге байланысты айтылған федеративті мемлекеттер дейді Мемлек, федеративті мемлекеттер ол бізде аха ақш тұр ресей тұр иә осы екеуі ғана болады Қалғандар, федеративтікке мүлдем қатысы жоқ 14 төртінші ғасырдың екінші жартысында италияда қалыптасқан кезең атаулары. 14 төртінші ғасырда ренешимента менің жақсы көретін тақырыбым курстық дипломдық жұмыста жазғанмын осыған қайта өрлеу мәдениеті ренессанстық кезең от адамның адамзаттың белгілі бір тұрғыдан жаңа этапқа көшуі керемет андай бір картинкалар неге келді гуманистер пайда болды бұл кезең енді менің керемет қызығып оқитын кезеңім жақсы көрем осы кезеңді сіздер де ұмытпаңыздар он төртінші ғасыр италияда флоренция қаласында қалыптасқан ренешмента деп айтады Қарп, қайта өрлеу ренессанс ренессанс жоқ па екен жоқ отыз бесінші сұрақ 2006 мың алтыншы жылы сегізінші қыркүйекте семей қаласында орталық азиядағы орталық азиядағы дегенге мән беріңіздер иә ядролық қарудан азат аймақ туралы аймақ туралы ә, қол қойған мемлекеттер орталық азияға сіздер оныншы сыныптың қазақстан тарихынан да кездестіресіздер қазақстан қырғызстан өзбекстан иә орта азия енді мына жерде қарап тұрсаңыздар енді көзге анық көрініп тұр пәкістан үндістан қытай дегендердің орталық азияға қатысы жоқ қой қырғызстанды белейміз қазақстан және өзбекстан так болды ма осы бес сұрақ болды ғой деймін сұрақ болды қазақстан тарихының сұрақтары кешегі сұрақтар ау деймін кешегі сұрақты неге қайталаймыз аха кешегі сұрақтар ма жақсы енді басқасын қазір қазақстан тарихын екінші рет тағы да ашып ә, талдайтын боламыз осы дүниежүзлік тарихын аяқтайық так алтыға бірді қосқанда жеті аяқтау дейміз Ал енді қанша болды екен? 42 болыпты. Қай жерлерден кеттік екен? 8-ші сұрақ. м қазір астына дұршоттарды жазып қоямын. Так, бізде 31-ші сұрақ бағана күмәммен жауап берген сұрақ ау деймін, Сосын 33-те тоже бір вариант қалып кеткен ба? Мыншам 45 балл ғой. соның 8-де қате қазір мен астына жазамын отыз бір отыз үш осы үш сұрақты сіздерге жауабын міндетті түрде қазір жазып қалдыратын боламын так е осындай сандуғаш апаймен бірге кез келген нұсқаны ашып ә, шынайы түрде жауап бере жаттап алыңыздар сіздерге пайдалы боларына сенімдімін так дайындықты ұмытпаңыздар дайындықты күшейтіңіздер ы ешқашан алдыға бір қадам жасап артқа екі қадам кетіп қалмаңыздар